Әр баланың несібесі бар. Бұл солтүстік Қазақстан облысындағы Дүйсенбековтер отбасының өмірлік ұстанымы. Отау құрғанына 20 жылдан асқан Жомарт пен Гүлден бүгінде 5 бала тәрбиелеп отыр. Бақытты отбасы туралы келесі сюжетте. Жомарт Дүйсенбековтің қызметі қауырт. Ол Мамлют аудандық полиция бөлімі бастығының бірінші орынбасары, тәртіп сақшысы, таңертеңнен кешке дейін жұмыста жүреді. Полиция майоры бес баланың әкесі. Үлкен ұлы әділ студент. Әдия, Адина, Адиет мектепке барады. Ал көпей қызы Айя бірден асты. Үйдің еркесі. Біз он алты қандасым бар. Ағам екінім. Сол өзім көп отбасынан шыққаннан кейін өзімді ойлаймын. Өзімді де жоқ дегенде екі ұл екі қыз болдым. Қазір құдайға шүкір бес кішкентайым бар. Қыздар менікі, папасынікі. Көп балалы отбасы көпшіл. Бұл үйдің дастарханы жиылмаған. Анасы ас үйде қыздарымен түрлі тағамдар дайындайды. Гүлден Дүйсенбекова үшін бақыт деген осы. Тәрбие тал бесіктен басталады дейді ол. Ешқашан қолымнан келмейді деп айтпа деп үйретеміз. Себебі, егер қолымнан келмейді десе, менде бола алмайды десе, ол болмайды. Ал егер я, мен қолымнан келеді, мен тырсам десең ғана қолымнан келеді. Деп солай үретіміз. Жомарт пен Гүлден әр балаға зор үміт артады. Ең бастысы отбасылық құндылықтарын сақтап, оны ұрпақтан ұрпаққа жалғастырса игі дейді олар. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Руслан Әлиев, қорытынды жаңалықтар, солтүстік Қазақстан облысы.